Рахмет, Ботагөз. Қазақстан Республикасының президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметі тікелей эфирде өз жұмысын бастайды. Болашақ білімді жастар қолында. Бүгін біздің алаңда Жас Отан жастар қанатының 2025 жылға дейінгі Жастар Отанға бағдарламасының таныстырылымы болады. Добрый день. Мы начинаем прямое включение с площадки службы центральной коммуникации при президенте Республики Казахстан. И сегодня здесь пройдет презентация программы молодежного крыла Жас Отан до 2025 года Жастар Отан. Спикерлермен таныс болыңыздар. Жас Отан жастар қанатының төрағасы Елнұр Бейсенбаев, Жас Отан жастар қанатының жастар жобалары мен аналитика басқармасының басшысы Нұрзина Қыдыралина және Жас Отан жастар қанатының Ақмола облыстық филиалының төрағасы Сұлтанбек Бекешев. Құрметті спикерлер, біздің алаңға қош келдіңіздер. Елнұр Сабыржанұлы, сөз кезегі өзіңізде. Армысыздар, өтініш болсам мен былайша түсіндірейін. Ал құрметті бүгінгі брифингке қатысушылар, біз елбасы партиямыздың төрағасының тікелей тапсырмасы мен Жастар Отанға бағдарламасының жобасын әзірлеген болатынбыз. Қазіргі таңда бұл жоба тікелей жастардың арасында қызу талқыға түсіп жатыр. Келесі бетті ашсаңыздар болады. Біздің бағдарламамызда айтпас бұрын жалпы Жас Отан жастар қанаты туралы кішігірім ақпаратты бере кетейін. Біздің қатарымызда 106 мыңнан астам мүше бар. Біздің Жас Отан жастар қанаты 17 аймақтық филиалда өздерінің төрағалары бар, тікелей бөлімшелері жұмыс істеп жатыр. Сонымен қатар қазіргі таңдағы ірі жобаларымыздың саны 121 ірі жобаларымыздың санын, ірі жобаларымызды іске асырдық. Келесі. Жалпы біздің Жастар Отанға бағдарламасы бұл бүкіл Қазақ елінің аумағы бойынша барлық жастардың санаттарын қамтитын үлкен ауқымды бағдарлама. Ол бағдарлама 5 өзінің бағытынан тұрады. Біріншісі азаматтық белсенділік, сапалы білім, үшіншісі жұмысқа орналасу және жұмыспен қамту, жас отбасыларды қолдау және қолжетімді баспана, сондай ақ тұлғалық даму және бос уақытты тиімді өткізу. Өздеріңізге белгілі, бұл бағдарламаны жасамас бұрын Жас Отан жастар қанаты бүкіл Қазақстан бойынша 100-200-ге жуық кездесулер өткізді онлайн, офлайн режимде. Сол кездесулердің аясында біз 4000-ға жуық жастардың тарапынан ұсыныстарды жинаған болатынбыз. Келесі. Енді жалпы Жастар Отанға бағдарламасын әзірлеу барысында біз қандай дүниелерге ден қойдық? Біріншіден, әлеуметтік сауалнама жүргізілді. Барлық жастардың санаттары қамтылған әлеуметтік сауалнама жүргізілді. Соның аясында жастарды қамтитын, жастарға ұнайтын осы 5 басты ауқымды бағытты біз таңдап алатынбыз. Бұл бір. Екіншісі, халықаралық тәжірибелер зерттелді. Бүкіл Қазақстан аумағы емес, сонымен қатар Канада, Германия сияқты дамыған мемлекеттердің осындай жастар саясатын қолдаудағы халықаралық тәжірибелерін негізге ала отырып зерттеулер өткізген болатын. Сондай ақ Біріккен Ұлттар Ұйымының жастарды қолдау стратегиясы, сонымен қатар жастар саясатын қолдау бағдарламасы 2030-ға дейін біздің осы бағдарламаның негіздерінің бірі болды. Келесі. Жалпы бұл бағдарламаны дайындаған кезде жуырдағы өткен еліміздің президенті, мемлекет басшымыз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жолдауындағы айтылған жастарға байланысты мәселелердің барлығы біздің бағдарламамыздан тікелей өзінің орнын тапты. Сондай-ақ біздің бағдарламамыздың негізі болып Нұр Отан партиясының доктринасы, сонымен қатар барлық ауылдық, аудандық, қалалық, сонымен қатар облыстық деңгейдегі жергілікті даму бағдарламалары, соның ішіндегі жастарға байланысты дүниелерді біз осы бағдарламаларымыздың негізі ретінде қарастырып, соның ішіне енгізген болатынбыз. Келесі, жалпы кез келген бағдарлама дайындалған кезде ол бір белгіленген құндылықтарға, сондай ақ келесі белгіленген қағидаларға негізделіп жасалуы қажет, өйткені біздің бағдарламамыз ол біздің Нұр Отан партиясының жанындағы жастар қанаты болғандықтан саяси ұйым ретінде біз өзіміздің бағдарламамызда осы белгіленген қағидалар мен құндылықтарымызды шегелеп көрсеттік. Келесі. Жалпы енді 5 бағыты дедік. Осы 5 бағытына тоқтала кетейін. Ең бірінші бағыты ол азаматтық белсенділік. Өздеріңізге белгілі, пандемия уақытында жалпы жастардың волонтерлық қызметке деген дені жоғарылады. Яғни жастар өз еліне деген көмегін арттыруды, өз еліне деген көмегін күшейтуді жаңағындай қарастырды. Енді қараңыз, азаматтық белсенділік қазіргі таңдағы еліміз бойынша ол өте жоғарғы деңгейде деп айтуға болады жастардың. Бұл бір, яғни пандемия уақытында біз 5000 жасты қатарымызға жинастырып, біз біргеміз акциясының аясында 1,2 миллион халыққа тікелей әлеуметтік азық-түлік себеттерін тасумен көмектестік. Сонымен қатар 5 миллион тегін маскалар таратты. Осының барлығы волонтерлардың күшімен
Жас Отан жастар қанатындағы бізбен бірге қатарласып жұмыс істеген басқа ұйымдардың волонтерларының көмегімен, күшімен, яғни тікелей іске асқан болатын. Сонымен қатар азаматтық белсенділікте тағы бір дүние бар, айта кететін. Бізде Нұр Отан партиясының тарапынан қазіргі таңда біз партияішілік іріктеу өткізіп жатырмыз. Праймерис ол жерде тікелей елбасының қолдауымен жастардың мүмкіндіктерін кеңейту үшін 20%-дық квота белгіленген. Қазіргі таңда егер де біздің қатарымызда жастардың саны кемі 20% болатын болса, саяси қоғамдық белсенділігі бар депутаттардың қатарында, қоғамдық кеңестердің қатарында, яғни праймеризден жеңіске жететін болсақ, Қазақстан бойынша шамамен 600-ден астам жергілікті маслихат депутаттарының жастардың қатарынан болады. Бұл үлкен жетістік деп ойлаймыз. Сонымен қатар жалпы жастардың қазіргі таңдағы азаматтық белсенділігі өте жоғарғы деңгейде. Осы орайда ең бірінші біздің бағыт-бағдарымыз осы болатын. Бағыт-бағдардың ішінде осындай төрт тармақтары бар. Енді осыларды тағы да сұрақтар қойылған кезде біз аша жатармыз. Келесі, сапалы білім. Біз түсінуіміз қажет, қазіргі таңдағы біздің жастарымызға қажет сапалы білім. Жуырдағы президентіміз өзінің жолдауында айтты, оңды-солды диплом тарататын жоғарғы оқу орындарының санын азайту, қысқарту қажеттерді ол бір деді. Екінші, 250 адамнан асатын тұрғындары бар әрбір ауыл аймақтарға интернет желісін тарту қажет деді. Міне нағыз сапалы білімді қазіргі таңдағы шешетін бірден бір тесіктер осы. Біз осыған міндетті түрде үлкен ден қойдық. Жас Отан жастар қанаты жыл сайын таза сессия атты акциясын ұйымдастырамыз. Биыл біз жоғарғы оқу орындарының арасында жемқорлық ең көп таралған жоғарғы оқу орындарының жаңағыдай тізімін жариялаған болатынбыз. Бұл бір. Сонымен қатар өздеріңізге белгілі, биыл жыл басында наурыз айында бүкіл Қазақстан Республикасы бойынша 600-ден астам жатақханалар тексердік. Соның аясында 60 жатақхана ешқандай да бір санитарлық нормаларға сай емес екенін көрсетілді. Қазіргі біздің жеткен жетістігіміз соның 30-ы жөндеуден өтті. Соның ішінде мысал келтіретін болсақ, Нұр-Сұлтан қаласындағы политехникалық колледждің жатақханасы қазір күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Ол жалғыз Жас Отанның емес, барша жастардың, студент жастардың жеңісі деп есептейміз. Әлде де жасалған жұмыстар көп, оны айта жатуымыз қажет. Сонымен қатар жастардың ғылыми зерттеу әлеуметін арттыру, жас ғалымдар мысалы түсінігін енгізу сияқты дүниелер бұл бағытта өте көп. Енді әрине уақыт шектеулі болғандықтан үшінші бағытқа өтейік. Жұмысқа орналастыру және жұмыспен қамту. Бір ғана мәселені айтуымыз қажет, пандемия кезінде жастардың арасындағы жұмыссыздықтың қазір күрт өсуі мүмкін. Сол себептен бұл бағдарламадағы біздің басты ден барынша жастарды жұмыспен қамтамасыз ету, яғни жастарға мүмкіндік беру. Оның ішінде қазіргі таңда біз осы бағдарламамыз сәтті іске асып жатса, 5 жылдың ішінде біз 100 мыңға жуық жаңағыдай жасыл ел бағдарламасы аясында жастарды уақытша жұмыспен қамтамасыз етеміз бір. Екіншісі, дипломмен ауылға бағдарламасының аясында 5 жылдың ішінде 30 мыңға жуық жасты өздерінің ауылдарына, жаңында өздерінің белгіленген сапалы қызметтерін жасауға, мамандықтарын иесі болуға мүмкіндік жасаймыз. Яғни үй алынып береді, үстемақысы төленеді, сонымен қатар жұмыс орны береді. Көріңіз бе? Сондай-ақ жұмыспен қамту мәселесінде кәсіпкерлікке баулу мәселесі бар, ол аса ден қоятын дүниелердің бірі. Қазіргі таңда осы бір жылдың ішінде 30 мыңнан астам, біздің жол карталарымыз, бағдарламамыздың аясында 30 мыңнан астам жастар сапалы кәсіпкерліктің негіздерін міндетті түрде алатын болады. Сондай-ақ президентіміздің соңғы жолдауындағы кәсіптік негіздер атты пәнді мүмкін енгізуді қарастыру керек шығар деді. Көріңіз бе? Барлық бағдарлама, жолдау, сонымен қатар елбасының тапсырмалары бір-бірімен іспеттес ұштасып жатыр. Келесі, жас отбасыларды қолдау және қолжетімді баспана. Біз түсінуіміз қажет. Сапалы білім алған жас ертең жұмысқа орналастыруы қажет. Жұмысқа орналасып отбасын құрған жасқа міндетті түрде не қажет? Үй қажет, қол жетінді баспана қажет. Осы орайда біздің бағдарламаларымыздың аясында бір екеуіне ғана тоқталып кетейін. Алматы жастары атты жастарды қолдауға, жас отбасыларды қолдауға арналған жергілікті регионалды бағдарлама бір. Екіншісі Әулиеата жастары атты Жамбыл облыстық регионалды төмен пайызбен кредит беру бағдарламасы іске асырылайын деп жатыр келесі жылдан бастап. Одан бөлек 2021 жылдың өзінде Қазақстан бойынша жұмысшы және жас отбасыларға кемінде 6 мыңға жуық пәтер кілттері табысталатын болады. Мен осы барлық жалпы осы жас отандықтардың, жастардың
ортақ жеңісі болады деп есептейміз. Енді сонымен қатар қол жетінді баспанада тағы бір дүниені айтаға кету қажет. Студент жастарды жатақханамен қамтамасыз ету. Қазіргі таңда бізде Қазақстан бойынша 2025 жылға дейін 90 мың жатақханадағы орындар салынатын болады. Яғни бұл 2025 жылы біздегі студент жастардың жатақханамен қамтамасыз етілуін барлық студент жастарына шаққанда 25%-ын қамтиды. Бұл барлығымыздың ортақ жеңісіміз деп есептейміз. Біз түсінуіміз қажет. Әлемдік тәжірибеде кез келген жақсы жоғары оқу орны болатын болса, оның кемінде жатақханалық фонды 30% студенттерді қамтуы қажет. Сол себептен осыған ден қойғанбыз. Енді одан кейін бесіншісі тұлғалық даму және бос уақытын тиімді өткізу. Біз түсінуіміз қажет. Кез келген қылмыспен күрес. Қазақстан өздеріңіз білесіздер, суицид бойынша алдыңғы үштікте. Әрине ол шыны керек бәріміздің көңілімізді толғандырмайтын дүниелердің бірі емес. Осы орайда біз осы тұлғалық дамуға, сонымен қатар бос уақытын тиімді өткізуге аса мән беріп отырмыз. Оның ішінде, мысалы, мен сізге айтайын, осы бағдарлама іске асып жатқан кезде ауыл жастарының 450 мың ауыл жасы әртүрлі спорттық шаралармен, спорттық нысандармен қамтылатын болады осы бағдарламаның ішінде. Бұл бір. Екінші мәселе, бос уақытын тиімді өткізуге байланысты біздің өзіміз қазір Жас Отан жастар қанаты сана тұлғалық мектебін іске асырып жатырмыз тегін, яғни шешендік өнер, интернет маркетинг, жастардың өзін өзі табуына, сонымен қатар жақсы тәрбиеленуіне атсалысып жатырмыз. Оны осындай міне дүниелер іске асырып жатыр. Сондай ақ осы бос уақытын тиімді өткізудің арасында бұның басты түсінігі жастар арасында қылмысты азайтуға алып келеді. Енді келесі, міне жалпы кез келген бағдарламаның іске асуы үшін, оның аясында жол карталары дайындалу қажет. Біз бірінші рет, тұңғыш рет болып жатыр, Жас Отан жастар қанаты тікелей партиямыздың қолдауымен 216 аймақтық жол карталарын дайындадық. Бұл яғни Шиелі ауданындағы жас өзінің ауылында, өзінің ауданында не жасалынады жастарға, соны білетін болады. Бір, мысалы, Ақмола облысындағы Аршалы ауданында спорт кешені салынады. Сол жердегі ауылдың баласы біледі, міне менің жол картамда осындай мәселелер көтерілген екен ғой деп. Бұл нақты тетіктері, іс-шаралар шегеленген үлкен құжат. Бұл бір. Екіншісі, нақты 15 индикатор шегеленген болатын. Сонымен қатар 5 жылдың ішінде 10 мыңнан астам іс-шаралар өткізіліп, жалпы біз осы жылдың аралығында 2,5 миллион жасты қамтитын боламыз. Оның ішінде ауыл жастары бар, қала жастары бар, сонымен қатар әртүрлі санаттағы жастарды қамтитын боламыз. Жас қалымдар тағысын тағы. Келесі, міне кейінгі жол карталарының жалпы мынау жетістіктері, мен бұларға енді тоқталып кеттім, мынау дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша көтерме жәрдемақы төлей отырып 30 мыңнан астам маман жұмысқа орналастыратын болады. Бұл үлкен жетістік деп есептейміз. Келесі, міне кейінгі мынау бізде енді қазіргі таңдағы жастардың саны 3,8 миллион. Осы орайда, міне қараңыз, біздің аймақтардағы ең бір ірі жобаларды біз шегелеп көрсеттік. Мысалы, Атырау облысы бойынша ғылыми қызметке тартылған жастардың саны 10%-ға артады. Қызылорда облысында 3D модельдеу кабинеттері 107-сі салынады. Дипломмен ауылға жобасы аясында Түркістан облысы бойынша 1000 жас білікті кадрлар өз қызметтеріне ие болады. Жамбыл облысында әулиеата жастары тұрғын үй кредитін беру бағдарламасы төмен бағамен, яғни тек қана үй беруіміз. Сонымен қатар Шығыс Қазақстан облысында 11 дене шынықтыру, жаңағыдай сауықтыру кешендері, яғни ауыл жастарына, сол Шығыс Қазақстан облысының жастарын қамтуға бағытталған осындай міне дүниелердің барлығын біз шегелеп көрсеткен болатынбыз. Келесі, міне жалпы біз Жас Отан жастар қанаты, міне барлық тыңдаушыларға, тыңдармандарға айтамын, біздің осындай әлеуметтік желілерде өзіміздің хабарлассаңыздар болады, жалпы түсінуіміз қажет, бұл бағдарлама, бұл осы алдағы 5 жылдыққа бүкіл Қазақстан жастарын қамтитын, сонымен қатар оларға мүмкіндік беретін, сонымен қатар осы бағдарламаны біз іске асыру арқылы барлық жастардың басын консолидациялауға бірден бір үлкен мүмкіндік. Біз түсінуіміз қажет. Нұр Отан партиясының барлық әл-ауқатын, мүмкіншілігін, ресурсын қазіргі таңдағы жастарымыз пайдаланып, өз ұсыныстарын берсе екен. Қазіргі таңда бағдарламаға біз әлі де ұсыныстар жинау үстіндеміз. Оны әлі де біз жайып, әлі де оны жүйелендіріп, сіздермен бірге жылдың соңына дейін қабылдауға дайымыз. Сөз бергендеріңізге рахмет. Үлкен рахмет, Елнұр Сабыржанұлы. Я хотела бы узнать, вот чем вы отличаетесь от других молодежных организаций? Сотрудничаете ли вы с ними? Спасибо за вопрос. Хотелось бы сказать о том, что, во-первых, молодежное крыло Жас Отан
это одна из таких крупных молодежных организаций, которая имеет 17 региональных филиалов, в наших рядах более 100 тысяч членов. Также мы всегда консолидируем и работаем с другими молодежными организациями. Для нас вопросы молодежи и вопросы молодежной политики всегда первостепенны. Мы должны понимать, например, в Казахстане молодежи от 14, если до 35 лет брать, их количество 6,2 миллиона. То есть каждый третий житель нашей страны – это молодой человек, который действительно болеет за нашу страну. И мы, как молодежное крыло партии «Нур Отан» в лице «Жас Отана», готовы сотрудничать со всей молодежью. А также, ну, что нас отличает от других? Мы имеем политически большой ресурс в качестве правящей партии. То есть всеми ресурсами «Нур Отана» «Жас Отан» пользуется. Из-за этого, конечно, у нас идут каждые предметные решения, принимаются хорошо на своем уровне и дают результаты. Из-за этого вот мы всегда готовы делать любые наказы молодежи и исполнять максимально. Жақсы. Бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерінен келіп түскен сұрақтар бар. Соларды сіздерге қоюға рұқсат етіңіздер. Қазақ Таймс редакциясынан Күлтегін Аспанұлы. Бұған дейінгі дипломмен жастарға бағдарламасының қорытынды нәтижелері қандай? Қанша уақытта, қанша маман өңірлерге қандай қызметке орналасты? Және бағдарлама аясында 2019 жылы және биыл қанша қаржы бөлінді дейді? Нұрзина ханым, мүмкін сіз жауап берерсіз? Мен кішкене бір басында түсінігін айтып кетейін, жалпы дипломмен ауылға бағдарламасында бүгінгі күнге дейін 70 мыңға жуық жастар қамтылған. Бұл бағдарлама жалпы республика деңгейінде іске асып жатқан бағдарламалардың бірі, бұл бір. Ал енді жалпы біздің бағдарламадағы қаржыларға, біздің бағдарламалардағы мәселелерге келетін болсақ, біз түсінуіміз қажет. Біріншіден, қазіргі пандемия, іс-шараларды көпшілік, жаңағы семинарларды, тренингтерді онлайн форматта өткізе беру мүмкіндігіне ие болдық. Яғни ешқандай да бір тағы да финанстық қаржылай артық ақшаның жаратпауын есебінен, бұл бір. Екінші мәселе, біздің бұл бағдарламамыздағы қаражаттар, ол инфрақұрылымды дамытуға, яғни спорт кешендерін салуға, жатақхананы салуға, жастар, жас отбасыларға үй салуға, сонымен қатар тікелей жастарды қолдауға бағытталған, дүниелерге бағытталған. Сол себептен қаражаты біз әлі талқылау үстіндеміз, әлде де ұсыныстарға қабылдап жатырмыз жергілікті органдардан. Сол себептен бұның қаражаты толығымен жылдың соңына қарай есептеліп шығады деп айтсақ болады. Я, наверное, дополню, да, вот в Акмолинской области в рамках программы с дипломом всего 4900 студентов было направлено на работу. Если взять в целом 3700 человек, это у нас педагоги, порядка 700 человек это у нас с здравоохранения. В текущем году, в ближайшие 5 лет, мы планируем каждый год по 600 молодых человек направлять по программе с дипломом СИО. В рамках данной программы каждый год молодежным крылом «Жас Отан» инициируется встреча со студентами выпускных курсов. Таким образом, на протяжении 5 лет порядка 3600 молодых людей мы планируем направить по программе с дипломом СИО. Также хотел дополнить, в рамках трудоустройства молодежи, вот в рамках программы молодежная практика, порядка 1800 человек у нас прошли молодежную практику, порядка 1500 у нас трудоустроилось. Мы эту практику планируем также продолжать. В рамках программы «Жасыл-Ель» 700 человек в год ежегодно мы планируем также трудоустраивать. Таким образом, за 5 лет мы планируем трудоустроить 25 тысяч молодых людей по Акмолинской области. Рахмет жауаптарыңызға. Біздің пресс-конференцияның уақыты шектеулі, сондықтан жауаптарыңызды қысқа нұсқа түрде берсеңіздер. Күлтегін Мырзаның келесі сұрағы, бұл бағдарламадан баста айырмашылығы не дейді және Жастар Отанға жобасының 2020 жылдың соңына дейінгі міндетіне пандемия кезінде өз мамандығы бойынша жұмыс таппаған қанша жасқа қандай мүмкіндік қарастырылған дейді. Елнұр Сабыржанұлы, жаңа сіз өзіңіз презентацияны түсіндіру барысында айтып өткен болатынсыз нақты сандарды. Жалпы бұл бағдарламаның басты айырмашылығы неде? Бұл бағдарлама біріншіден түсінуіміз қажет. Бізде қазіргі таңда Қазақстанда бағдарламалардың саны көп. Біздің Жастар Отанға сол бағдарламалардың барлығының жиынтығы. Яғни кез келген жас азамат осы бағдарламаны қолына ұстау арқылы, осы жол карталарын қолына емдену арқылы Қазақстан Республикасында немесе бір белгіленген Қазақстанның ішіндегі бір аймақта қандай жастарға жасалынатын дүние бар екенін көре алады.
көрдіңіз ба, не салынады, қандай қолдау көрсетіледі. Жалпы біздің бағдарламыздың басы бұл бір. Екінші мәселе, мен жаңа басында сөзімнің айтып кеттім, біздің басты құндылықтарымыз бар. Біздің басты алда қойып отқан қағидаттарымыз бар. Яғни жастарды тәрбиелеуге, иә? Бізде елбасымыздың өзі айтып жатады. Жастар ол біздің еліміздің болашағы. Яғни болашағымызды біз қалай тәрбиелесек, оларға қандай мүмкіндіктер беретін болсақ, олардың мүдделерінің іске асуына қаншалықты жағдай жасайтын болсақ, соншалықты біз жастардың мүмкіндігіне жол ашамыз деп. Сол себептен біздің бағдарламаның басты бағыттарының бірі ол жастардың жолын ашу, оларға қолдау көрсету. Яғни осы бағдарлама бүкіл Қазақстандағы жастарды толымен қамтып іске асыруын біз енді партиялық деңгейде мемлекеттік органдармен бірлесе отырып іске асыруға тырысамыз. Жас Отан, жастар қанаты барлығымызға белгілі 20 жылдық тарихы бар ұйым. Осы 20 жылдың ішінде ең басты 5 жобаларыңызды айтып бере аласыздар ма? Сол жобалар арқылы нақты жастардың мәселесі шешілгені. Енді әрине Жас Отан жастар қанатының жаңа сөзімде айттым, 100-ден астам бір жобалары бар. Қысқа нұсқа айтатын болсақ, мысалы сәтті қадам жобасы іске асырылған. Сәтті қадам жобасының аясында 9000 жасты келе жұмысқа орналастырған болатын. Бұл бір. English for жастар деген жобаны ауылдық жерлерде жас бүлдіршіндерімізге, өзіміздің 200-ден астам волонтерларымызға бірігіп 9000-ға жуық баланы ағылшын тілдерін үйреттік. Жаңағы базалық ағылшын тілін. Бұл екі. Үшінші, өзіңіз куәгер болған, осы тілшілердің көпшілігі қатысқан біз біргеміз акциясының аясында 5000 волонтерді бүкіл Қазақстан бойынша біріктіріп, 300000-ден астам отбасыға тікелей көмек жасадық. Сондай-ақ дәрігерлерге алғыс акциясын осы пандемия кезінде, міне барлығы куәгер, пандемия кезінде 40000-ға жуық дәрігерлер тікелей осы коронавируспен күрескен болатын болса, солардың дүйім көпшілігін жас отандықтар алғыс пакеттерімен барып құттықтады. Яғни біз олардың әрқашанда бізге жасаған осындай жақсылықтарын еш уақытта ұмытпаймыз. Олар бүгінгі күннің батырлары. Яғни біз волонтерлардың атынан бірге құттықтап қатысқан болатынбыз. Тағы да бір дүниелердің бірі бізде жалпы Жас Отан жастар қанатында іске асырылып жатқан жайдарман. Сонымен қатар жас ғалымдарды қолға алып жатқан Нуринтех мысалы бағдарламаларымыз бар. Сондай-ақ бізде жалпы жастар отанға бағдарламамыздың аясында көптеген іс-шаралар қамтылған болатын. Жалпы осы күндердің өзінде 20 жылдың ішінде Жас Отан жастар қанаты бұл әлеуметтік лифт болды ең бастысы. Қаншама жастар өздерінің орнын тауып осы Жас Отан арқылы жетістікке жетті. Сөзіңіз аузыңызда болсын, біз біргеміз деп айтып қалдыңыз. Біз біргеміз пандемия кезінде жағдай нашарлаған халыққа тікелей көмек көрсеттіңіздер. Бұл бір реттік қана акция болды ма? Пандемия әлі біткен жоқ. Көмек көрсету әлі жалғасып жатыр ма? Біріншіден Нұр Отан партиясы, бұл нақты істердің партиясы екен, айта кеткім келеді. Яғни қандай жағдай болмасын, халықпен бірге әрқашан Нұр Отан партиясы. Оның иықтас болып алда Нұр Отан партиясының бір қозғаушысы болып жүретін әрқашанда біз сияқты жастар. Біз біргеміз акциясының аясында коронавирустың пандемиясының кезінде тікелей әрбір отбасыға көмектестік, бұл бір. Одан кейін дәрігерлерге алғыс акциясы болды, ол екі. Жуырда осы қыркүйектің басында бүкіл Қазақстан бойынша мектепке жол акциясын іске асырдық. Үлкен ауқымды түрде бүкіл жастардың, бүкіл азаматтардың бәрін қамтып. Одан бөлек Мақтааралдағы болған жағдайда 1000 тоннадан астам азық түліктерді, жалпы көмек, гуманитарлық көмекті сол жерге Нұр Отандықтар бірінші болып жеткізді. Көрдіңіз бе? Нұр Отан партиясы, оның ішінде Жас Отан жастар қанаты әрқашан көмекке баруға біріншіден дайын, екіншіден ол күнделікті біздің істеп жасап отқан жұмыстарымыздың бірі. Түсінікті. Журналист газеты «Литер» Сабина Тулеубаева спрашивает, работать с организованной молодежью, со студентами, предпринимателями, спортсменами и другими – это всегда удобно. А уделяется ли внимание тем, кто не входит ни в одну из категорий? Например, те, кто таскают тачки на базарах. Это категория НИТ. Ну, говоря о категории НИТ, у нас нет такого подхода, что работать именно с какой-то определенной категорией, хотя мы, в принципе, всю молодежь охватываем, вся работа Жас Отана, она в целом строится на том, чтобы всячески помогать молодежи, и, в частности, это по трудоустройству. В частности, у нас есть на базе учебных заведений, в летний период организовываются это дополнительные работы, это
по программе дорожной карты занятости в рамках проекта «Жасыл-Ель». Есть у нас проект, называется «Кеңес орталығы». В рамках данного проекта нами проводятся онлайн-консультации. Этими консультациями захватывается как городская молодежь, так и сельская, где в прямом эфире говорится о определенных вакансиях, местах, и таким образом молодежь имеет возможность дополнительного трудоустройства. Конечно, да. Еще именно с молодежью, которая работает на рынках, именно для организации их досуга, мы проводим игры по футболу, волейболу, баскетболу. Также их также мы привлекаем в волонтерскую и добровольческую деятельность. Очень важный момент, я считаю. Мирверт Шукуева, Хабар. Планируется ли через проект «Жастар Отанга» до 2025 года увеличить доступ молодежи к приобретению жилья по различным программам? Если да, то какие именно категории молодежи будут задействованы? Основные направления работы программы «Жастар Отанга» до 2025 года. В принципе, Ельнур Сабыржанович, вы уже в своей речи все обозначили и сказали. Я перехожу к следующему вопросу. Журналист телеканала «Астана» Яна Гладкова спрашивает, по вашему мнению, насколько молодежь верит в Жас-Отан? Насколько они готовы стать одним из вас? Очень такой интересный вопрос. Ну, во-первых, я уже на этот вопрос несколько раз отвечал в ходе своего выступления. Хотелось бы сказать о том, что Жас-Отан одна из крупных молодежных организаций, в рядах которого есть реальные члены, а также мы представлены во всех филиалах. Также мы не только занимаемся однодневными, например, мероприятиями, как иногда об этом говорят многие, да, люди, которые не понимают работы Жас-Отана. На самом деле у нас есть очень много интересных проектов, в том числе вот программа «Жастар Отанга» в целом, она охватывает более 2 миллионов молодежи в рамках реальных дел, конкретно в рамках которого мы будем помогать. А также Жас-Отан, она на сегодняшний день является действительно социальным лифтом. Очень много людей, которые работали с Жас-Отаном, получили большой опыт, сейчас работают на государственной службе, в разных национальных компаниях. На самом деле, любой человек, обратившийся в Жас-Отан, может в рамках своих компетенций, мы готовы каждому помогать. Ну, также я считаю, что вот коллега, может быть, на уровне региона расскажет. По Акмолинской области у нас насчитывается порядка 5000 жас-отановцев. Говоря о доверии наших жас-отановцев, можно сказать, что все мероприятия, которые проводит Жас-Отан, они точные, нацелены на конкретный результат. Приведу 2 примера. Это акция «Безопасный город» и акция «Чистая сессия», в рамках которой акция «Безопасный город» силами активистов Жас-Отана, волонтерских организаций, мы проводили рейд на наличие открытых люков. 24 открытых люка мы выявили. При содействии соответствующих служб мы эти люки закрыли. Акция «Чистая сессия», в рамках нее проводились рейды по общежитиям, абсолютно по всем общежитиям мы сделали рейды, выработали соответствующие рекомендации, то есть были определенные замечания к проживанию студентам, к условиям. Эти моменты также устранили. И молодежь, видя, что Жас-Отан поднимает конкретные вопросы и решает их, она однозначно тянется. Также на базе Жас-Отана созданы коворкинг-центры, они созданы как городской, так и сельской местности. На безвозмездной основе молодежь может приходить, как отдыхать, так и занимается какой-то общественной деятельностью. К примеру, на базе коворкинг-центра в городе Кокшетау у нас занимается порядка 12 организаций. Благодарю за ответ. Дархан Нурмбетов, Байге Ньюс. В дополнение к вопросу о выделенных средствах, на что именно будут потрачены деньги из бюджета и в каком размере? Это концерты, семинары или тренинги? Ну, во-первых, в период пандемии мы поняли, что можно, на самом деле, многие мероприятия проводить в онлайн-формате. То есть экономия и финансовые, и организационные возможности любой организации – это раз. Во-вторых, многие средства, которые будут выделены в рамках дорожных карт, именно региональные дорожные карты, которые будут приняты, они в основном направлены на развитие инфраструктуры. Как я уже вначале говорил, это строительство общежитий, это строительство спортивных объектов, это строительство коворкинг-центров или же открытие воркаут-площадок, спортивных площадок, понимаете? А также многие средства, которые выделяются на местном уровне, то есть они точечно нацелены на консолидацию молодежи. Конечно, по деньгам мы еще сейчас принимаем предложения молодежи. То есть после того, как собрав все предложения, мы еще будем дорабатывать, и к концу года будет уже четкое понимание, сколько средств каждый регион потратит. Но мы должны понимать, что многие однодневные мероприятия, непонятные мероприятия, какие-то обсуждения, то есть конференции, которые, может быть, для молодежи не нужны, их
в наших дорожных картах можно сказать, что нет. Рахмет. Азат Айдарқызы, Айқын республикалық қоғамдық саяси газетінің журналисі. Мемлекет басшысы биылғы жылды еріктілер жылы деп жариялады. Бағдарламаның жол картасында да волонтерлік қызметке тартылған жастардың үлесін арттыру көрсетілген. Осыған байланысты жастарды волонтер болуға қалай қызықтыруды жоспарлап отырсыздар. Жастар тегін жұмыс істегісі келмейтіні бәрімізге жақсы белгілі. Енді осы сұраққа екі тілде жауап берсеңіздер. Журналистің өтініші бойынша. Мен жауап берсем, бұл сұраққа. Біріншіден, біздің жалпы ұйым жастарды тегін жұмыс көзі ретінде көрмейді. Сонымен қатар, екіншіден, волонтер болам деп келетін адам, ол оның жүрегінің қалауы. Яғни ол өзі ерікті түрде, мен адамдарға көмектесем, өз көмек қолын созам деген оймен келеді. Әрине, ең бірші айта өтетіні, бұған дейін де айтылып жатыр, әлі де айтылады. Біз біргеміз акциясына Жас Отан Жастар Қанаты 5000-нан астам жастардың басын біріктіре алды. Сол арқылы барлық пандемия кезінде мұқтаж жандарға көмек қолын созды. Сонымен қатар, осылай волонтерларды арқашан әрине мотивация керек оларға. Сол себепті де осы Жас Отан Жастар Қанаты өзінің площадкасында онлайн форматта сана тұлғалық даму мектебін өткізгелі жатыр. Онда көшбасшылық, шешендік өнер және эмоционалды интеллект бағыттары бойынша семинар-тренингтер өткізіледі. Сонымен қатар, әрине, біз волонтерларды, жас отандық еріктілерді өзіміздің жобаларға, іс-шараларға көп ауқымды тарта отыра, қызықтыра отыра, солай өзімізбен бірге жұмылдыратын боламыз. Сонымен қатар, жергілікті, жаңағы 216 жол картасына атап өтсек, мысалға, Алматы қаласында волонтерлар үйі қызметін бастайтын болады. Сонымен қатар, Нұр-Сұлтан қаласында жастар үйі өз қызметін осы 2021 жылы бастап, жастарға мүмкіндіктер жасайтын болады. Орысша. К вопросу волонтерства. Хотел сказать, что в прошлом году в Акмолинской области запустился проект «Школа волонтеров», в рамках которого мы проводили профильное обучение по разным направлениям, по направлению поисковой деятельности, оказания первой медицинской помощи. И в период пандемии как раз-таки эти 100 молодых ребят оказались на передовой в рамках акции «Бізбіргеміз». Угу. На данный момент это ребята уже представляют разные организации, работают по разным направлениям. Таким образом, можно сказать, что «Школа волонтеров» — это такой хороший цех по производству хороших, мотивированных волонтеров. И говоря о волонтерской деятельности и дальнейшей перспективе, а это очень важно для нашей молодежи, то мы используем их по принципу, если человек обучается, например, по направлению медицинскому, он может оказывать помощь людям преклонного возраста. Если человек обучается на честника, у нас в рамках акции «Безопасный город» проводится работа с населением, разъясняются правила первой безопасности, правила соблюдение первой безопасности, соответственно, эти люди приобретают опыт, работодатели их замечают в управлении, соответственно, эти ребята имеют высокие шансы в дальнейшем трудоустроиться. Благодарю за